Атыраудағы Қазақстан темір жолы акционерлік қоғамы Атырау магистральдық желі бөлімшесі филиалының директоры қамауға алынды. Антикордың мәліметінше Елубай Сапаров қызмет бабын пайдаланып, кәсіпкерден 1,5 миллион теңге пара алған. Қазір лауазымды тұлға тергеу абақтысында отыр. Тергеу жұмыстары осыдан бір ай бұрын басталған екен. Бірақ Атырау облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті бұл іске қатысты өзге ақпарат жария етуге болмайтынын айтты. Өзге де жәбірленушілерді анықтау мақсатында Сапаровтың құқыққа қайшы әрекеттерінен зардап шеккен азаматтарды Атырау облысы бойынша сыбайлас жемқорлық қарсы іс-қимыл департаментіне дереу хабарлауды сұраймыз. Келесі нөмірлер бойынша 71-75-07, 702-609-68-49. Өзге де ақпарат Қылмыстық процестік кодексінің 201-бабына сәйкес тергеудің мүддесіне сай жария етілмейді.